Сіздермен Мистер Кола және бүгін біздер дейтін достар пиар жасаймыз. Екі танысыма, бірінші танысым достар Құндыз KZ, иә, екі подпискасы бар, Майнкрафт жаңағына түсірді. Сосын достар бір сағат бұрын ол дейтін бізге дейтін біз жайлы айтты, ол да бізге пиар жасаған деген сөз, ол бізге пиар жасады, өзі сөйлесіп дегендей. Сондықтан достар мен де оған көмектесейін деп пиар жасап отырмын. Не тіркеліп қойыңыздар, 4 видео бүгін ашылған канал, сондықтан подписаться етіп қойыңыздар, ұмытпаңыздар. Ендеше біздер дейтін келесі пиарға кеттік. Келесі бала, ол да бүгін ашылған мистер Құттымұрат. Құндыз KZ-тің енді ағасы достар Құттымұрат. 4 подписациясы бар, бір видео түсірген. Қысқасын айтқанда, ол менің роднойым, достар. Сондықтан тіркеліп кетейік, колокольчик басуды вообще ұмытпаңыздар. Кереметтен керемет видео түсіреді. Ол в общем, ол да Майнкрафт ойнайды, роднойым. Мен де онымен Майнкрафт ойнап көрген күнім болды. Міне ешқандай просмотрлы жоқ, ешкім тіркелмеген. Не қош келдің деген видео достар, без просмотр. Біздер сондықтан Құттымұратқа тіркеліп қояйық. Ендеше видео ұнаса тіркеліп кетіңіздер. Сондықтан давай, чао.